Хабарымызды жалғастырамыз. 2015 жылы балалар арасында жасалатын қылмыстар саны өткен жылмен салыстырғанда 2 есе азайған. Биыл 6 ай ішінде Солтүстік Қазақстан облыстық кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған аудан аралық сотының қаралуына 21 іс келіп түскен. Оның 14-і балаларына алимент төлемеген ата-аналарға қатысты. Жыл басынан Солтүстік Қазақстан облысының кәмелетке толмағандардың істері жөндегі мамандандырылған ауданаралық сот судьяларының қарауына барлығы 21 іс келіп түскен. Оның 14-і ата-аналардың өз міндетін атқармауына байланысты фактілер болып шықты. Яғни әке-шешелері балаларына алимент төлеуден қашып жүр. Бүгінде олардың біразы өз жазаларын өтеуде, дейді мамандар. За 6 месяцев 2015 года 2015 жылдың алғашқы жартысында 21 қылмыстық іс қаралды. Оның 10-ына үкім шығарылды. 14 факті өз міндетін атқармаған ата-аналарға қатысты. Бүгінде оның 5-іне сот жазасы шығарылды. Үшеуі 120 сағаттан 180 сағатқа дейін қоғамдық жұмысқа тартылса, екеуі 2 жылға бас бостандығынан шектелді. Облыста балалардың қатысуымен жасалатын қылмыстық істердің 7-і тіркелген. Оның бірі облыс орталығындағы мектептерде орын алған. Петропавлдағы нөмір 2-ші қалалық орта мектебінің жоғары сынып оқушысы нөмір 1-ші мектептің 16 жасар оқушысына қысым жасап, ақша талап еткен. Бүгінде 3000 теңге үшін қылмыскер атанған балаға 1 жылға дейін бас бостандығына шектеу қойылды. Сонымен қатар 2 іс кәмелетке толмағандарды азғындық жолға түсіру және 3-і 16 жасқа толмаған балаларды жыныстық қатынасқа тарту ісі бойынша қаралған. Студенті Уалихановского сельскохозяйственного колледжа. Аудандардағы жағдайда мәз емес. Уалиханов ауданындағы колледжде алдын ала жоспарланған қылмыстық іс жасалды. Бұл оқу орнының студенттері курстасынан ұялы телефонын күштеп алып қойған. Бүгінде қылмыс жасаушыларға 2 жыл бас бостандығына шектеу қойылды. Облыстық кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының судьялары қылмыстарды болдырмау үшін балалармен кездесіп, алдын алу шараларын жиі өткізіп тұрады. Айгер Миржанова, Жұлдыз Бекермұханов, муниципалдық телеарна.